Біздің елімізде ғана емес, бүкіл әлемде өкінішке қарай онкологиялық аурулардың түрі де, оларға шалдыққан науқастардың саны да көбеюде. Көптеген адамның бұл диагнозды үкім ретінде қабылдайтыны да бар. Бірақ қазіргі заманғы медицина мен ғылым онкологиялық аурулардың басым бөлігін емдеуге мүмкіндік береді. Қатерлі ісіктің алдын алу үшін не жасалып жатыр? Қандай мәселелер бар? Бүгінгі талқысы. Ассаламу алейкум. Я қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Алдымен осы тақырыпқа қатысты талқыға келіп отырған спикерлермен таныстырайын. Желі ашық, хабарласыңыздар. Ортамызда онкология орталығының бас дәрігерінің орынбасары Бақтыбай Оразбек мырза. Қазақстан Республикасы президенттік іс басқармасы медициналық орталығы ауруханасының жоғары санатты онколог дәрігері, ядролық медицина дәрігері Қонхан Жабағин. Ұлттық ғылыми онкология орталығының хирург-онкологы Айбар Нұржанов. Мырзалар, уақыт тауып келгендеріңізге алғыс білдіремін. Енді бірден деректі экранға беріңіздерші. Қатерлі ісік көрсеткіші бойынша Денсаулық сақтау министрлігінің ашық дерек көздерде жарияланған ақпараты шамамен деп бұны біз алған екен. Динамикалық бақылауда бүгін 205 мың адам, жыл сайын 37 мың адам қатерлі ісікке шалдығады дейді, 13 мың адам қайтыс болады деген ақпаратты көріп отырмыз. Енді 13 мың адам дегеннің өзі де аз емес сияқты бұл көрсеткіш. Енді сіздерден енді сол қазанда қайнап жүрсіздер ғой, сіздерден сұрайыншы. Жалпы осы қатерлі ісікке шалдығу динамикасы көбеюде ме, азаюда ма, қалыпты ма? Осыған қатысты не айтар едіңіздер? Ну енді жылдан жылға көбеюде. Жылдан жылға көбеюде, өйткені мысалы былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы жылдың даже 10 айында былтырғы деректер бойынша 41 500 адамдай шалдыққан республика бойынша. Ал биылғы 10 айға салыстырғанда уже сол 40 мыңға жақындап қалды. Жылдың соңына дейін тағы 2 айдай бар, ол сол кезде бір 7-8%-ға өседі. Ол өсу жылда солай өсіп жатыр. Жылда солай өсіп жатыр. Республика бойынша қазір мысалы биыл наверное 42 мың кісіден асып кететін шығар. Былтыр 41 685 адам шалдыққан болатын, биыл уже 42 мыңнан асып кететін шығар. Өкінішке орай. Енді мынау қатерлі ісік деп жатырмыз ғой мысалы. Мына нәрсе бүгін енді тақырыпқа бір-екі күн бұрын дайындаласың, оқисың, қарайсың, бұл салада не болып жатыр екен деп. Салауатты өмір салтын дұрыс ұстанбасаң дейді. Темек шексең, арақ ішсең, дұрыс тамақтанбасаң, обырдың жағы пайда болу қаупі баршылық дейді. Бұл қаншалықты рас, қаншалықты дәлелденген дүние? Не айтасыздар? Әрине, бүкіл әлемде қатерлі ісік диагнозы қойылған кезде ол көп факторлар әсер етеді. Ол вирус та болуы мүмкін, сыртқы әсерлерден де болуы мүмкін, табиғаттан да, күннен де, химиялық заттардан да, күнделікті тұтынатын адамдардың тамағынан да, тұрмыстық химиядан да болып жатады, өзінің ішіп жататын түрлі витаминдер, баттардан да болып жатады. Түрлі әсері көп. Біз қатерлі ісік диагнозын жыл сайын өскенінен қорықпауымыз керек. Керісінше ол өсу керек. Яғни біз қорқуымыз керек қандай статистикадан? Соңғы стадияларында анықталған рактардың көбеюінен қорқуымыз керек. Статистиканың өскені қай жері жақсы өшірін түсінбейді. Статистиканың өсуі егер де тоқтап қалса, есіңізде болса, COVID коронавирус инфекциясы кезінде Қазақстанда қатерлі ісіктермен аурушаңдылық күрт төмендеп кетті. Олар уақытылы ауруханаларға, емханаларға барған жоқ бұл науқастар. Уақытылы емден алған жоқ. Ал келесі жылында статистика ақырында өсе бастады, бірақ соңғы сатыларында анықталған қатерлі ісік науқастары күрт көбейіп кетті. 30-40 пайызға дейін соңғы сатысында анықталған науқастар көп келе бастады. Яғни бұл табиғи үрдіс, бұл әлемдік үрдіс. Тек Қазақстанда ғана қатерлі ісік пен аурушаңдылық өсіп жатқан жоқ, бүкіл әлемде өседі. Оның біздің медицина қызметкерлерінің мақсаты алдыңғы сатыларында, яғни 0-ші, 1-ші сатысында, 2-ші сатысында ерте анықтауды ретке келтіру. Бұл үшін жаңа өзінің емханаларынан бастап, онкологиялық орталықтар, республикалық онкологиялық орталықтар осы барлық қызметті ұйымдастыру үшін қызмет етеді. Айбар мырза, енді сізден сұрағымыз келіп отыр. Енді жас мамансыз, бүгінде практик маман болып қызмет атқарып жатырсыз. Алдыңызға келетін науқастармен сөйлесесіздер ғой енді.
Сөгіздегі проблема неде? Жаңа айтып жатыр, кеш келсе, үмітті аз, сауық көйтіп мүмкіндігі де төмендеу болады дейді. Нешінші стадияда келіп жатады? Мысалы, бас мойын ісіктерін айтатын болсақ, науқастардың көбісі 3-4 стадияда келеді. Неге кеш келдің деп сұрасан, олар қорқамыз дейді. Адамдардың көбісі онкология дегенде естігенде бірден келуге қорқады. Сондықтан үйінде отырады. Ал егер үйінде отырсаң, одан сайын енді анау өлімге жақындай түсесің ғой, енді ақиқатсыз болып тұр. Дұрыс, бірақ ісік өскенде бет деформациясы болғанда, ірің шықса, қан шықса сол уақыттарда келеді көбісі. Мысалы, бас мойын ісіктер көбісі осындай. Бірақ осы пациенттерді сосын толығымен зерттеп, тактикасын тағайындаймыз, емдейміз. Енді мынау скрининг туралы көп айтамыз ғой, мен көп мақала оқыдым, сонда айтады, скринингтен өтіңіздер, қаралып тұрыңыздар деп халыққа айтылып жатады екен сіздердің тараптарыңыздан. Бірақ жалпы жылына бір өзі қай жерге барып қаралады адам, мысалы, мен өзімді ойладым, өмір барып көрмеппін. Соны ойладым да, мен жарайды, мысалы, қайда барамын дедім де. Осы сұраққа жауап бар ма бізде? Сұрақ бар әрине, ол енді кім қайда тұрады, сол жерде прикрепленный население дейді ғой, қайда тұрады, сол жерде емхана бар. Сол емханада сіз уже сіз сол жерде тұрсыз. Олар жылына бір рет өзінің несіне байланысты скринингтен өттіруіңіз керек жаңа. Қанттың, давлениенің басқа да скринингтер бар. Сол емханада өтуіңіз керек. Оған белгілі бір мезгілі бар ма, мысалы, мен мезгілі бар, оны жаңағы участковый врачтар, жаңағы медсестралар өздері шақырып отырады. Бізде бірақ скрининг енді онкологияға келетін болсақ, мен енді ол жаңа сахарный диабет, басқа скринингке қазір ол жайлы қозғағым келіп тұрған жоқ, мен енді онкологиялық жиналыс болып тұрғаннан кейін сол онкологиядан бізде жаңағы сүт безіне тоқ ішекке и жаңағы әйелдердің жатыр мойнына сол скрининг жүргізеді. Сүт безіне жақсы білем, жатыр мойнына ана жерде мазок тапсыру керек, сүт безіне келіп маммография тапсыру керек, неге пап тест деген тапсыру керек, колоноскопия кровь дейді. Олар кейбіреу ол колоноскопия кровьқа бармайды. Одан кейін медсестралар жаңа звондап жүріп шақырып не істейді, келдіреді. Ол келгеннен кейін оны тапсырғаннан кейін егер положительный болып шықса жаңа колоноскопия өту керек. Колоноскопияны жартысы өтпейді. Ол өте қателік, өйткені колоноскопия ол колоноскопия кровь, значит, бір жер қанап жатыр деген сөз ғой. И в том числе жаңағы не обыр болса да обыр болуы мүмкін. О, енді ең маңыздысы жаңа колоноскопия кровьті скрининг жүргізіп жатқаны ол жаңағы нені обыр бар ма жоқ па соны табу үшін. А оны табу үшін ең маңызды обследованиесі жаңағы фиброколоноскопия. Сонда одан кейін жаңағы маммографиядан да өте қиын өтеді, келмейді. Олар үйлеріне барады, жаңа звондап, бірнеше рет звондап солай шақырады. Одан кейін жаңағы шейкоматкидан мазок тапсыру керек. Оған да келмейді. Өйткені біздің население өте қиын келеді жаңағы скринингтік метод исследованиелар. Енді жаңағы айтып отырсыз ғой, енді мысалы сіз айтқанда мен маған егер дәрігер айтатын болса, айналайын, мынау дұрыс болмай отыр, сен арғы емдел, ертең арты онкология болып кететін болса, басқа болып кететін, олар жаңа сіз айтып отырсыз ғой, жаңағыдай белгісі бар болса, ол жүре берсе одан ақыры енді ол бір тесіп шығады ғой. Енді жаңағы әріптесім жаңа өте дұрыс айтты, өйткені жаңағыдай науқастар маған да өте көп келеді. Өйткені неге келмедіңсің, көбісі жаңағы қорықтым дейді. Даже ішінде менде бірнеше дәрігер де болған, дәрігерлер жаңағы қорқып келмеге қойған. Ол енді өте үлкен қателік. Науқасты жаңа бірінші екінші сатысында емдейтін болсаң, емделу тәсілі де оңай болады. Оған мемлекеттің ақшасы да аз кетеді. Ең бірінші әрине науқастың өзіне пайдалы, өйткені науқас толық айығып кетуге жаңағы 90%-нан аса пайыз несі бар, шансы бар. А егер үшінші стадиясында келсе, ол өте қиында, оған өте көп ақша кетеді. Науқастың да жаңағы денсаулығы қалай айтса болады енді, денсаулығы айығып кетуге ол да қиындау, өте қиындау. Енді мынау науқасты қарау кезінде онкологиялық белгілер анықтайтын болса, анықталса дейді мынау Павлодар облысының бас онкологы Тельман Әлғожиннің пікірін алып шығып қарап отырмын. Сол кезде дейді, жалпы практика дәрігеріне барады дейді, дәрігер 5 күн ішінде науқасты қарап қажет болса онкологқа жібереді дейді. Онколог сала мамандарына жолдама беру мүмкін, осы бас аяғы 18 күн ішінде науқас онкодиспансердің қабылдауына кіреді дейді. Тағы да диагностика жасалады, емдеу хаттамасын дайындау үшін 30 күн керек деген екен.
Енді осыны оқып отырған, енді біз бұл саладан алшақ адам болғаннан кейін сұрауымыз керек. Көрермендің де көкейінде сұрақ болуы мүмкін. Емделу үшін сонда бір ай күтеміз бе? Бұл қорқыныш емес пе? Уақыт жоғалтып алмаймыз ба? Қорқыныш емес. Бұл арнайы Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінде онкологиялық стандарт бар. Сол бойынша заңмен бекітілген уақыт 18 жұмыс күні ішінде. 18 жұмыс күні деген календарлық күнмен есептегенде бір ай шамасында болады. Оның ішінде тек қана инструменталды тексеру әдістері ғана жатпайды. Оның ішінде лабораториялық зерттеулер, гистологиялық, иммуногистохимиялық, молекулярлы генетикалық зерттеулер түрлері де жатады. Ол зерттеулер бір жұманың ішінде дайын болатын зерттеулер емес. Ол өте ұзақ жасалатын зерттеулер, бір екі апта, үш аптаға дейін созылуы мүмкін. Сол үшін бұл уақыттың осынша ұзарғаны себебі сол. Жаңа скрининг деп жатырмыз. Онкологиялық аурулар ол ешқандай симптом бермейді. Онкологияның ең қауіпті тұсы сол, ешқашан мен ауырдым, мен онкологиямын деп адамға шықпайды өздігіне. Яғни түшкірмейсің, пысқырмайсың деген сияқты дейсіз ғой, иә? Ол онкологиялық аурулар өзінің симптомдарын бере бастайды, егер де ісік жасушалары үлкен болып өсіп, жанындағы органдарына бөгет жасай бастаған кезде. Нервіні қысу мүмкін, қанауы мүмкін, қан тамырларын іртіп жіберу мүмкін, сол кездерде ол белгісі пайда болады. Ал скринингтің мақсаты не? Скринингтің мақсаты осы ауру белгілері болмай тұрып, алдын ала ерте анықтау. Жаңағы әріптестеріміз айтып өткенде, үш скринингтік бағдарлама бар, төртіншісі биылғы жылы қосылады. Ол жатыр мойны қатерлі ісігі цитологиялық пап-тестпен анықталады. Ол 50 жастан асқан адамдарға 50, 52, 54, 56 деп ары қарай 70-ке дейін кете береді. Сол әйел адамдарын уақытылы осы жасқа жеткен кезде шақырады. Сүт безінің қатерлі ісігіне скрининг маммографияға шақырады. Ол да жаңағы 40-тан асқан, 50-ден асқан, 30-дан асқан әйел адамдарды өзінің жас-жасымен шақырады. Колоректальды рак дейді жаңағы әріптестеріміз айтып өткендей. Бұл жерде тексеру әдістері өзінің жергілікті емханасынан басталады. Егер қатерлі ісікке науқас күдік туған жағдайда, ол онкологиялық диспансерге жіберіледі. Онкологиялық диспансерде толыққанды тексеруден өткеннен кейін, егер де оның зерттеу әдістері жергілікті жерде қиындық тудырып жатса, онда республикалық мекемелерге жібереді. Яғни диагноз қойылғаннан бастап, заң бойынша бір ай көлемінің ішінде онкологиялық науқас емді бастап кету керек. Ол стандарт жалғыз бізде емес, біздің Қазақстанда емес. Ол мысалы Израильде болған, мен Израильде де жаңағы 42 күн ғой деймін даже. 42 күннің ішінде ол, өйткені ол әріптесім айтып кетті, ол бір күнде обследование өте салатын емес қой. Ол да инструментальный метод десе, енді зеленый коридор дейді, ол да енді кішкене жақсы десе дұрыс болар еді, сол да кішкене ақсыңдап тұр бізде. Проблема неде болып тұр? Зеленый коридор. Денсаулық сақтау министрлігі айтады, жасыл жол дейтін тәсілі бар дейді. Иә, сол жаңағы зеленый коридор деген ғой. Зеленый коридор деген сол енді нақты дәл істелсе, жақсы істелсе, ол өте қай жерінде бір кемшілік болып тұр бізде. Негізгі зеленый жаңағы жасыл жолды емханаларда жасалады ғой. Емханаларда жасалады. Олар жаңа қабылдап өткізіп, қабылдап өткізу, қабылдап өткізу и жаңағы обследование өткізу сол. Ол жаңа 10К1, 10К2, 10К2, 10К3 деген болады. Сол 10К3 негізі онкодиспансерде емделеді. Негізі науқасты дұрыс емдеу үшін ең бірінші нақтылы диагноз қою керек. Нақты диагноз қою үшін біраз уақыт керек. Организмге қаншалықты тарап кеткенін білу керекпіз. Және де онкологиялық диагноз қойылған соң емдеу тактикасын бір дәрігер шешпейді. Қазіргі уақытта МДГ дейтін бар, мультидисциплинарная группа. Сол арқылы оның комиссияның құрамына химиотерапевт, лучевой терапевт, радиолог, хирург, онкологтар кіреді. Және де барлығы да сол науқасты зерттейді, қарайды, және де сосын бір емдік тактикасын тағайындайды. Мысалы, ісіктер өзінің емдеу тактикасы әртүрлі. Кейбір кездерде бірінші этапта операция болады, кейбір кездерде сәулелік ем немесе химиотерапиядан бастайды. Сондықтан да бұл үлкен жұмыс, сондықтан да біраз уақыт кетеді оған. Енді мынау емдеу деген кезде тағы бір деректі экранға беріңіздерші. Диагностика және емдеу мәселелеріне келген кезде тағы да денсаулық сақтау министрлігінің дерегіне жүгінеміз. Сәулелік терапия аппараттары 50%-ға ескірген дейді. Аппарат жоқ өңірлер: Батыс Қазақстан облысы, Қостанай облысы, Солтүстік Қазақстан облысы, Ұлытау облысы, Жетісу облысы, Қызылорда облысы. Онкология орталығында КТ, я болмаса МРТ аппараты жоқ өңірлер бар. Оны да беріп қойыңыздаршы.
Ақмола облысы, Қостанай облысы, Қызылорда облысы және де Астана қаласында да осындай жағдайет бар деп, бұны 2023 жылы есепті берген Ажар Ғинаят, денсаулық сақтау министрі. Есепті қабылдаған сол кездегі премьер Әлихан Смайылов. Қазір екеуі де жоқ орында. Орында жаңа адамдар келген. Астана қаласында КТ аппарат, КТ МРТ аппарат жоқ деп берген. Ажар Ғинаят өзінің үкіметте 2023 жылғы ақпандағы есебінде солайынан есеп берген. Жоқ, бізде КТ аппарат, Құдайға шүкір, 2009 жылдан бастап бар. Әрине, бірақ ол техника болғаны кейін сынды. КТ немесе МРТ деп екеуінде. КТ да МРТ да бар бізде. Бар мысыз? 2009 жылдан бастап. Бірақ олар ескілері сынды, қазір оның орнына қойылып жатыр ғой жаңалары. Жоқ, қалай болғанда да бір жылдың ішінде енді кейбір жерде бар болуы мүмкін, кейбір жерде жоқ болуы мүмкін, бірақ дегенмен де техника жоқ екенін енді министр өзі айтқан енді. Министр жасырмаса онда басқасын жасырудың қажеті жоқ. Бұл проблема қаншалықты өзекті? Өте өзекті мәселе. Өйткені әрбір онкологиялық қызметті болсын, басқа кардиологиялық, хирургиялық мәселелерді шешу үшін кешенді жоспар құрылады. Қазақстан Республикасы деңгейі көлемінде 27 жылға арналған, 5 жылға арналған кешенді жоспар бекітілген болатын. Премьер-министр қол қойып, барлық өңірлерге ол кешенді жоспар, оның ішінде алғашқы тексерулерден бастап, ең соңғы заманауи дәрілер, заманауи аппараттарға сатып алуға дейін көрсетіледі. Осы мәселелерді шешу үшін бірінші жетіспеген өңірлерді атап, анықтайды, анализ жасайды, толық анализ. Қай өңірге қандай аппарат жетіспейді, әрбір онкологиялық орталық. Республикалық жерде біраз өңірде біраз нәрсе жетіспейтін сияқты. Әрине, ол жетіспейді деген жоқ емес деген сөз, жоқ деген сөз емес. Ол бар әрине, бірақ енді халықтың өсуіне байланысты санының, онкологиялық аурулардың санының өсуіне байланысты барлық халыққа толыққанды қамту мүмкін болмағандықтан, кей жерлерде жаңағы көрсетіп өткенде 50%-дан астам ескірген аппараттар. Әрине, халықтың онкологиялық аурулардан өлім жітімін азайту үшін бізде ең заманауи заманға сай аппараттар болу керек. Заманға сай дәрі-дәрмек болу керек. Заманға сай оқытылған ғылыми қызметкерлер, өзі күнделікті жүрген емдейтін дәрігерлер, шетелде оқытылу, осы ел ішінде оқытылу, осының бәрін қамтитын кешенді жоспар бекітілген. Сол жоспар бойынша жыл-жылмен әрбір өңірлерге осы жетіспейтін аппараттар сатылып алынады деп күтілуде. Ода осы бағдарламадан өте жақсы нәтиже күтіледі негізінде. Тағы бір мәселе, елді елең ете жіберген, елді елең ете қалған мәселе мынау болып тұр. Бюджеттен онкологиялық ауруларды емдеуге бөлінетін қаражат 20%-ға қысқартылады деген ақпаратты естідік. Бұл туралы қазіргі денсаулық сақтау министрі бізде енді жылда ауысып тұрады ғой, ара тұра. Ақмарал Әлназарова тиісті бұйрыққа қол қойды дейді. Тимур Сұлтанғазиев вице-министр былай дейді. Тексеріс кезінде онкологиялық диспансерлердің қаражатында, жаңағы бюджетінде 30 миллиардтан аса қаражат бар екен, біз көріп отырмыз дейді. Қазірдің өзінде сол қаражаттар бар. Біздің негізгі мақсатымыз сапалы қолжетімді медициналық қызметті қамтамасыз ету дейді. Және де кейбір жерлерде кейбір онкологиялық орталықтың қаражаттары депозитте жатқан деген сияқты әңгімені айтты. Енді ашығын айтыңызшы, жаңағы сіздердің тілмен айтқан кезде ауруын жасырған өледі дейді, балық шалқып отырсыздар ма, жоқ әлде мына 20% деп. Өте дұрыс айтасыз. Мен жаңа әріптесім ақталып жатқанын айтқым келеді. Әріптесім, біз ондай нені біз шешпейміз, қайда компьютер қойылады, өйткені ол өте миллиард тұратын неде. Қызылордада компьютер жоқ, Қостанайда компьютер жоқ, ну өкінішке орай Астанада да жоқ деп қойсыздар, ол енді кішкене дұрыс мәлімет емес. Астанада МРТ да КТ да 2009 жылдан бастап бар. Ал жаңа қаржыны қият дегенде оны біз де естіп жатырмыз, өйткені қаржыны қиса ол өте дұрыс емес деп ойлаймын, өйткені адам былай ары қарай өсу үшін жаңағы әлемдегідей емдеу үшін әлемдегі протоколдар бойынша емдеуіміз керек қой. Біздің приказдың өзі сондай бар. Баяғыда қазір 112 приказ, бұрын 540 приказда болған по стандартам лечения АСКО, НССН, РУСКО, ЭСМО деп. Но олардың бәрі жаңа Европа, Америка сол мирдағы лечениені солай емдеу деген біздің приказда болған Біртан Мырза министр кезінде сол енгізген болатын. Ол өте дұрыс приказ. Жаңадай сондай заманауы жаңа техникалар, жаңа медицинский оборудование болу керек
дәрі болды. Енді 20% а оның бәрін сатып алу үшін, оның бәрін сатып алу үшін қазіргі дәрілер өте қымбат. Ол химиотерапиялар да қымбат. Оның ішінде жаңа таргетный терапиялар шығып жатыр. Ол таргетный терапиялар, таргетный дәрілер уже 40-тан асып кетті. Біздің протокол лечениялардың бәрінде бар, Қазақстанда да бар. И иммунотерапия деген шығып жатыр қазір. Оның бәрін кесетін болса, біз әлемдік деңгейде емдей аламыз деп мен айта алмаймын. Енді біз мен бүкіл Қазақстан бойынша жауап бере алмаймын. Мен тек қана өзіміздің аурухана жайлы жауап берейін. Өйткені біздің егер олар кесетін болса, бізде дефицит бюджетте өте миллиард дефицит болады да, біз кредиторскийге кіреміз. Онсыз да фондтың енді ай сайын аймай ақша аударып отырғаны жоқ қой енді, шын айтайық, иә? Сол болып тұр ғой, фондтардан сіздерге түсетін қаражат кеш түседі. Оны мойындауымыз керек. Енді 20%-ға тағы қысқартады дейтін болса, онда әлемдік көштен қалып қоюымыз мүмкін дейтін қауіп бар. Ол однозначно қаламыз онда. Онда қаламыз. Қауіп емес ол. Онда артқа кетеміз біз, артқа кетеміз. Факт бойынша солай болып тұр. Факт бойынша, өйткені протокол бойынша, протокол бойынша емдей алмайсың. Ол айтылған жоқ, бірнеше хаттар жазылып жатыр ғой. Барып айтып жатырмыз. Ол енді еститін шығар деп үміттеміз. Ендігі тағы бір сұрақ. Мынау дәрілер қымбат дедіңіз, иә? Мысалға бір емдеуді алайықшы, мысалы бір адам ауырды, соны емделіп жатыр. Мысалы белгілі бір дәрілердің сомалары қандай онда? Бір адамға, мысалы айтсақ, бір адамға иммунотерапия жүргізетін болсақ, жаңағы әр 21 күн сайын алу керек, оған 3 200 000 ақша кетеді. Мысалы бір адамды емдеу үшін ол ай сайын алу керек. Ол иммунот. А таргентный терапиялар бар, 1 000 000 тұрады. Бір таргентный терапиялар бар, 4 000 000-ға дейін кетіп қалатын дәрілер бар. Ол ай сайын алу керек. Ай сайын емес, 28 күн сайын алу. Енді осыдан сұрақ туындайды. Егер де мысалы онкологияға шалдығатын болса, ол азамат қаншалықты, мысалы 100% көрсеткішпен алып қараған кезде, қанша пайызға тегін емделе алады? Дәрі-дәрмегін алған, дәрігердің алдына барған деген сияқты. Енді прямо 100% ол 100% көрсеткішпен алсақ деген. Иә, 100% көрсеткіш. Қанша пайызға қамтылып отыр? Жоқ, негізі Қазақстанда Құдайға шүкір, мына көршілес мемлекеттерге қарағанда дәрімен қамтамасыз ету Қазақстанда өте жақсы деп ойлаймын. Мен мысалы Тәжікстанда болдым, Өзбекстанда, Қырғызстанда болдым. Олармен салыстырғанда едәуір жақсы. Но бірақ енді адам артқа кетпеу керек, олармен салыспау, ол басқа мемлекетте, который обеспечениесі жоқ мемлекеттермен салысуымыз керек жоқ, бізге алдыға жүру керек қой. Алдыға жүру үшін протоколмен емдеуіміз керек. Протоколмен емдеу үшін ол дәрі-дәрмектің бәрі болу керек. Тағы бір мәселе, бұл жерде сіздерден сұрағым келіп отырғаны, онкология алғаш белгілерін анықтаған дәрігерлерге сыйақы беру мәселесі күн тәртібіне шығарылған екен. 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде дейді. Жалпы осындай дәрігерлерге қосымша енді тиын тебенін беріп стимулировать ету дұрыс па? Жаңағы осы ісікті анықтауға кішкене әрине құлшыныс болады ғой, былайша айтқанда жұмыс істеуге. Қазір енді қарапайым емханаларда жұмыс жасайтын, поликлиникаларда жұмыс жасайтын дәрігерлерде ешқандай стимулдық көңіл күй жоқ. Олар өзіңіздің бір поликлиникаңызға жарты жыл барсаңыз, сіздің дәрігеріңіз сол жарты жылдың ішінде 3 рет ауысуы мүмкін. Өйткені ол жерде халық көп, баратын адам көп, барлығына тексеру әдістерімен лабораториялық анализдерге направление беру өте қиын. Бір жерде азайту керек, бір жерде диспетчер сияқты тұрған соған барасың міндетті түрде. Ол адам тек қана жаңағы анықтама бюросы сияқты ғана отырады. Ал негізінде бастапқыдағы дәрігерлердің қарайтын халық санын азайтып, оларды көбінесе оқыту жағына, халықпен жұмыс жасау жағын жақсартып жатса, сол өте жақсы болушы еді. Бұл стимул негізінде жақсы, өйткені ол дәрігер онкологиялық қырағылық дейді. Сол қырағылықты өзі дамыта жүреді. Әрбір науқасқа өзінің назарын көбірек аударады. Осылай мен анықтасам уақытылы деп, оның онкологиялық диспансерлермен жасайтын қызметі жақсарады. Көп жағынан плюс, ол тек қана материалдық емес, онкологиялық қызметті бір шара жақсартатын шара болып табылады. Ол тек қана дәрігерлердің қалтасын толтыру мақсатында емес, ол онкологиялық қызметті бастапқы деңгейлерінде жақсартады. Сіз жаңа айтып отырсыз, онкологиялық қызмет 100%-тік шамамен алған кезде, әрине Қазақстан Республикасында ақшты алып қарасақ, онда медицина 100% ақылы. Оларда страховая медицинамен өмір сүретін адамдар. Европаның елдерін алып қарасақ, 60-70% ол ақылы.
көп елдерде тегін медициналық қызмет бар, бірақ көп деңгейде оларға қол жетімсіз. Көрші Ресейді алып қарасақ та, оларда да 80% үкімет төлейді, 20% страховка немесе өз қалтасынан төлеуге міндетті. А Қазақстанда ондай жағдай жоқ. Егер де жергілікті жерлерде онкологиялық диспансерлер жақсы жұмыс жасап тұрса, 100% тегін қызмет алуға әр адам құқылы. Ол заңды түрде құқығы бар. Тағы да айта кететін жағдай, Қазақстан деңгейіндегі тіркелмеген таргетті иммунопрепараттарды қазір Қазақстан халқы қоры арқылы сатып алуға мүмкіншілік ашылғанына біз онколог дәрігерлер өте қуанамыз. Өйткені оның алдында осы жерде 10 адам тұрсақ, онымыздың мінезіміз 10 түрлі ғой. Сол секілді ісік жасушаларында мінезі әр адамда әр түрлі болады. Біреуінде жылдам дамиды, біреуінде ондаған жылдар бойы жүру мүмкін. Соған байланысты әріптестеріміз айтқандай таргетті иммунотерапиялар бар. Олар неліктен қымбат? Өйткені олар әрбір ісіктің геніне қарай біреу бекітеді, біреуін кішірейтеді, сол секілді әсер ететіндіктен олар қымбат. Олардың көп жағдайларда болмай қалу себебі, өйткені ол барлық аспирин сияқты 5 жылға алдын ала шығарылып қоймайды. Оны әрбір науқасқа оның шектеу уақыты аз, жарамдылық мерзімі аз, ол арнайы науқастарға ғана жасалатын дәрі. Ол крупный масштабның размері шығарылмайды. Мақсатты түрде жасалғаннан кейін, ол заявка түскеннен кейін, енді бізде таргетті барлық химия препараттарды біз шетелден сатып аламыз. Қазақстанда, Қарағандыдағы фарм компанияда, фарм заводта шығарылып, олардан, ол жергілікті болғандықтан, олардан алу жылдамырақ. Кейбір дәрілер айлап жоқ болады. 8-9 айға дейін кейде жоқ болып қалуы мүмкін. Өйткені шығаратын заводтарда мәселелер болып қалуы мүмкін. Сондай проблемалар болды. Коронавирус кезінде де самолеттер ұшпады, алдырту жағы қиын болды. Сол секілді мәселелер көп болған жағдайда. Енді мына бір мәселеге назарларыңызды аударғым келіп отыр. Жаңағы 20%-ға қысқаруы мүмкін деген әңгімеге қарсы шыққан адамдардың бірі мәжіліс депутаты Асхат Аймағамбетов. Сол кісінің тағы бір пікірі бар. Осы 10-шы маусымда қателеспесем. Беріңіздерші тыңдап алайық. Ең бірінші үлкен проблеманың бірі бізде Қазақстан бойынша 3-3,5 миллионға дейін азаматтар бүгін онкоскринингтермен, яғни онкологияны ерте анықтауға қол жеткізе алмай отыр. Неге? Өйткені бұл азаматтар бізде мәмс жүйесінде жоқ. Ол азаматтар жаңағы шешімнің кесірінен мысалы 3 миллионнан астам азамат уақытында анықталмайды. Одан кейін 2-ші, 3-ші, 4-ші стадияда келеді. Сол стадияда келгеннен кейін бюджеттен сол ақшамен емделеді. Бірақ оны біз 0-1 стадияда анықтасақ, бюджеттен кететін ақша аз болушы еді. Проблема ма? Өте дұрыс айтады, өйткені страховкасы жоқ адамдар жаңағы нені өте алмайды ғой, скринингті өте алмайды ғой. Страховкасы жоқ болса, ол скринингтен де өте алмайды. Одан кейін ертеңгі күні амалда бүйтіп емдейміз. Жоқ, одан кейін ол онкологияны дәлелдейтін болсақ, өкінішке орай сол пациентте уже ол онкология тегін емделу керек. Но бірақ оған жаңағы қаражат өте көп кетеді. Қаражат өте көп кетеді, ол кісіні біз емдеп шығара аламыз ба, шығармаймыз ба, ол тоже үлкен вопроспен жаңа. Үшінші стадия, төртінші стадиялар. Айбар мырза. Енді сізді мынау қазір бағдарлама аяқталуға аз қалды, маман ретінде сіздің бір ауыз пікіріңізді білгіңіз келіп тұр. Мынау көрермендер де миллиондаған сізді қазір көріп отыр. Қандай кеңес бересіз азаматтарға, қандай құлақ қағыс ақпарат айтасыз? Ең бастысы қорықпау керек, енді онкология сөзінен. Енді қандай ісік болса да қазіргі уақытта ол емделеді. Мысалы, егер науқас уақытылы қаралса, тексерілсе, профилактика жасаса, онда 100% емделіп шыға болады. Мысалы, ең бастысы қорықпау керек. Және қазіргі уақытта скринингтен басқа ашық есік күндері бар. Онкоцентрлерде, онкодиспансерлерде сол кездерде келіп қаралу керек, тексерілу керек. Яғни ашық есік күні кезінде кез келген азамат жолдамасыз да, ештеңесіз де барып, тіке барып қаралу болу болу дейді? Да, дәл солай. Жақсы, енді соңғы сұрағым болсын. Бақтыбайымызда, сіз бәлкім бұдан хабарыңыз бар шығар. Қанша уақыт қалды бізде? 1 минут уақыт қалды, иә? Жарты минут уақыт қалды деп жатыр. Енді сіздерге әлде сұрағым көп еді. Әлде сұрағым көп еді, қоятын, әлде талқылайтын мәселеміз көп еді, бірақ әттен тонын келтесай деген сияқты уақыт аяқталып отыр. Бірақ сіздермен біз жиі-жиі жүздесіп тұрайық, жиі-жиі бұны халыққа айтайық. Қаралу мәселесін, алдын алу мәселесін, қорықпау мәселесін құлаққа құя беруіміз керек. Біздің мақсат осы. Өте дұрыс айтасыз. Сондықтан жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Рахмет. 20% орнына келсін. Бүгінге осы, құрметті көрермен. Хабарда болыңыздар.